Körükte yelim atımda koyupta aldar de. Şegit bu büse, jibirmez yese, özgeşe öz olan tanlar de. Şegit bu büse, boldım men köse, sondıktan men aldar kösemen. Kinalgan janga, kümügüm alda, baramda tabanda şeşemen. Bandardın şılığa jok jandardın adaldardı andarman aramdardı aldarman Yemez ben aldar janımdı jaldar aldar dep koygan men atımdı Körsetip demeu külkege bölü mıngaygan kezleri halkamdı Külletin yerinde külümün Tağdar men birge, aldar men birge Jasaydı mängilik elim Men aldarmın, aldarmın, tura joldı tağdarmın Kerege jok bandardın, jılığa jok jandardın Adaldardı, andarmın, aramdardı, aldarmın Atası, odan arğı babaları da oşo qayırsız dalanın bir puşpağında kadülge kiz doğurlıqtı ağa şuoq tüydü dünyaya gelipti. Alayda aldar şır edip jerge tüskün boyda neşe türlü kımgıyğa şoqiyğalar şarpısıp jüre bastapti. Burungu ata babaları körmegen bul qanday qobulus? Nege bulay bolup jatır? Jawabın eş kim bilmey jağala yel Şekesi torsuqtı ul verdi. Jas ömürün uzaq bolsın balğam. Әуелі оны ер азаматтар мен ақылдасу керек. Олар не дер екен? Оған қоса қалы, молдалар не дер екен? Көршілер шулап жүр. Біздің төбесіне үкі құн дейді. Сол сөзі рас па? Рас. Бұл жақсылықтың нышаны ғой.
тәйір әңгірлемей. Тіліңін жағын еп олсаңшы. Біреудің көз тиет, біреудің тілі өтет дегенде. Одан да мінекей, хауызыңнан ха дегенде түсіп қалғандай балаңды көрсеңші міне. О, құлыным сол. Мә, емізе бер балаңды. Аллардың аты мыспысы, иә, есімі де ерекше оқиғалар тізбегінен сырт қалған жоқ. Жетісінде азан шақырып қойған есімі, бұл күнде кімнің есінде қалды? Айтыңыздар. Ал 40 күн толғанда анасы жүрегін шешіп, оны күн шуақ қалып шықты. Күннің нұрына шомылып, шаттыққа бөлесін. Мен ас әзірлегенше қарады. Қазір тез келем. Үйтші. Сән әлі ақындайдың бере салғаны маған сан. Да? Тұрғам, сәкеміз қазір. Қарын шаша алынбаған бұл мерзімде жеңі салақтаған ит көйлектен өз бетімен босанып шыққан кісі баласы болмаған көрінеді. Балдар! Жаным-ау, балам-ау! Жыланды талтадың ба? Алдар! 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 Отағасы, не болды сізге? Неменеге сонша мәйіп керлерім жатырсы? Мұна баламыз ажалдың даузын алдап жүкті. Енді бұның аты басыға. Алдар! Бұның аты алдар! Алдарым мен! Алдарым мен! Құлыным менің алдар деген. Ұзынғылақ, алдар деген нәрестенің ажал ғұрғынан құтылғанын желдей көлетіп, оттайға ұлатып шалғай қияндарға дейін жайып жатты. Естігендер, бұл тегін бола болмайды ғой десіп, түбі бір жерден жарып шығарына кәміл сеніп жатты. Күн артынан күн, ай артынан ай өтіп, алдардың тұсауын кесетін мезгілде келіп жатты. Қазы баланың қабілетін тексеріп, қалауын білі үшін бір сыннан өткізуді қорытты. Егер қаламды таңдаса, қасына алуға, жазу үйретуге, оқытуға бейіледі. Куәлікке бір бай саудагерді шақырылды. Алда жалда алдардың назары алтынға ауса, әлгі бай оны сауда саттыққа баулуға өде берді. Кім білсін, алдар әкесі, атасы, арғы бабаларына ұқсап, кедейдің күпсін киген аш құрсап құмыр кешкен жай шаруа болып қалуы да мүмкін ғой. Сол тілеп кісеп алғаным ау. Апа, апа, кесіңіз. Бісмілла. Қойбай жыланыға, жыланды қара. Қайдағы жылан? Жыланды! Күлігіндей бар. Әйге деп тұрдық. Білмен әлі әлі. А? Қайдағы жылан? Сонша бай балам салып, балам шаштың ғой. Білмен бір көткендей болдың жүр. Жарайды. Әр жалғастырайық. Отырыңдар. Қайтадан бастай қапа. Әкел баланы. Қыбыр еткен қабар, жыбыр еткен жаңалық жерде жата ма? Ұзынғұлақ, алдар деген нәрестенің ажал ғұрығынан құтылғанын желдей көлетіп, оттайға ұлатып шалғай қияндарға дейін жайып жатты. Естігендер, бұл тегін бала болмады ғой десіп, түбі бір жерден жарып шығарына кәміл сен жатты. Құлыным,
Neyini tanıdı ki? Menin kılınım sövdegirlikpen aynalısa da uşaması. Oy bay, ne oldu? Sır жылан сенің шапаныңның қалтасынан шықты ғой. Иттің ғана баласы. Ойбай. Кешіріңіздер. Кешіріңіздер. Мынау не дейді? Мені шайтан азғырды. Бәріңізге ауыз бастық беремін. Міне, кешіріңіздер. Ал кешіріңіздер мені. Үшу! Үшу! Сөйтіп алдар қолы суғанақ саудегердің масқарасын шығарды. Әйтсе де оның жасаған таңдауын отырғандар құптай қоймады. Егер қазыға қарай қадам басқанда оның көмекшісі болып жазу сыз үйрен өреді, өйткен жоқ. Қазы бұған наразы, қамшыға да жақындамады. Әкесі әрі сәрі ойда қалды. Дегенмен үлкендер әрге бармай, баланың пешенесіне жазылған басқа бір жол бар шығар. Өскінде өз жолын табар деп тарқасты. Әкесі алдарды сыйлы, сыбағалы азамат етіп өсірсем деп көксөйген. Отбасының қамышын ол міне берген деген жаспайдың қойын бағуға жөнелді. Бұл берген байдың марқұм әкесі ауылды түгел жалшылықта ұстаған аса қатты қаныпезер кісі еді. Баласын да өзіне ұқсатып тәрбиеледі. Ассалаумағалейкум. Байеке, қойыңды 3 жыл бағып берсем, оның төлеміне не бересің? Жұмысты жақсы істесең, отырып та, жатып та, күндіз де, түнде де ас ішесің. Оның үстіне мен саған мал беремін. Тек шаруаны дөңгелетіп жақсы ұсасаң, бәрі де болады. Маңдай теріңді бес төгерсің, бірақ та бейнетінің зейнетінді көрерсің. Көрші ақысы, тәңір қақысы дейді. Ал ақша тыйыннан құралады. Кішкентай кемеңгер қандай аңызды қиыстырып айтар екен. Ұялма. Сізге қандай әңгіме керек? Тілге жүйрік, сөзге шешен. Жылдың желбіреген сабалақтай тіліңді қырқармады. Ой, рахмет, мақтандасыңыз. Қарапайым қарашаның қамын жеген күрескер кейіпкердің басынан кешкендері. Мынандай суық түнде жыртық тонмен қалай жүрсің? Ызғырық жел бір тесігінен кіреді, екінші тесігінен шығады. Хабарда Алдар көсе телехикаясы. Шынында да ауыр еңбекке жегілген Алдардың әкесі қалжырап құлап жатып ас ішетін болды. Күндізде түнде де байдың қой ешкісін бағудан қолы босамайды. Қасқырды қойға жолатпай айтақтау мен жағдалды. Мал төлдетіп оны аяқтандырып сабылумен күн кешті. Әйелі мен баласын сағынып өз үйі өлең төсегінде көсіліп жатудан ұзайтын еді. Бала әкесін көрмей өсіп жатты. Арада бірталай уақыт өтіп бай мен есебі айырысатын күндер жетті. Байеке, міндетімді адал атқардым. Тиесілі ақымды беріңіз. Мал басың аман, Құдайға шүкір. Қос-қостан қоздады. Бейл отарыңа 40 қозы мен 40 лақ қосылды. Солай де. Жүда жақсы. Табан ақы. Маңдай теріңді төктің. Ал алдан ендеше. Ембегіңді ал. Ана отырған ешкіні көріп тұрсың ба? Ол сенікі.
Жай. Анау ма? Не, көңілің толмай тұр ма? Бұл ешкі берекелі ешкі. Бұл егіз лақ тапса, енді жыл төртеу болады. Анау мынау дегенше, ондап, жүзде байдайсың ешкіні. Мен саған айттым ғой, есіңде ме? Ақша тиыннан құрылады. Мен сөзім бітті. Жай дедім ғой. Кете бер, бар. Тау! Жай дедің ғой саған? Ай, сен деген жай! Сөйтім! Баймен тәжгелесіп теңді сұрау, басыңа бұл түйіргенмен басқа түк те бермейтін құрауыр өшілік қой. Ол байдан бір жола түңіліп арыздануға ханға барды. Байдың алдамшы уәдесін естіген бойда хан, ақмақтық пен ақсын жегізген алданды сарайдан қуып шықты. Еш пендеден шындық пен әділдік таба алмаған ол, ақыры тағдырдың салғанына мойын сұныптанды. Көп уақыттар өтті. Ол бірде қатты науқастанып қалды. Дос жаран көрші қоламмен араласудан да тыйылды. Күн ұзақ ләм мим тіл қатпай, мелшиіп отыра береді. Айнала өңкей арамзалар мен қаптыған құмсұлдардың заманда туып сұңғалдар. Сен еленсіз өстіндеп, арқа етім арша, борба етім борша болғанша еңбектеніп ем. Азабым өтелмеді қайтейін. Әке, зікірмен жетті. Айтыңызшы кім алдады? Мен кім алдамады, балам бәр алдады. Берген бай-бай алдап ақымды бермей кетті. Соның қойын түнелтіп жүріп, денеме дерт жабыстырдым. Міне көріп тұрсың, қалым болса нашар. Әл жуаспын. Тіпті қара жұмысқа да жарамаймын. Берген байға бергіздіреміз әке. Аққа жақ болады деп, берген байдың атына арыз айтып, қанға да бардым. Қан да, қазы да, инша да әділдіктен теріс айналып кетті. Олардан да өшіңді қайтарам әке. Сатып, тиін тебен боламы деп, шырпы жиып, отын шауып, арқалап талай базарға да бардым. Алдымнан алып сатыр делдалдарға жем болды. Олар мен алдап тақырға отырсық бетті. Бәт шағырлар. Сауда керді сандалтып, делдалдың басын талғыларына ке. Жоқ, балам. Олар әділдіктен де күшті екен. Ишасы, қазысы, бақсы күншасы да, тіпті емші сиқшылары да құрыққа ілікпейді. Олардан әділеттік үкімі күші жоқ. Өскенде алаяқтарын бәрін табиғи көтеріп, өзім жасалаймын әке. Баламау, жер бетін жайпаған жауыздарды жазылайты сенің қауқарың жетеме. Шыр кетпе, әке. Шыр кетпе. Қауқарым неге жетпесін? Жетет. Демал, әке. Аурудан айығудың қамын жасай бер.
Sağan ne gerek? Senin adın kim? Şadiger. Al ne boptu? Benim adım Aldar. Sen osu aldansın mı? Ya. Ana jatanın arğı jağında tıram. Akem jane karındasın men birge. Kurdan boşka vaktinde ala vermeş. Görmeysin mi? Keşkı talga jağılığa balga alıp oturma. Jadiger. Bergenbay'ın aulu kayda eken bilesin mi? Bergenbay'ın aulu onu kaytayın dedi. Kuda tüspekşisin mi? Sazayın tartkızam. Sen mi? Al, kel basisi. Eğer ben Bergenbay'ın sazayın tartkızam, sen mağan aulağın balığını bärin mağan beresin. Al eğer olay et olmasan kşi? Onda ben sağan tenge berim. Tenge? Мақұл, Бергенбайдың ауылы анау қырдың астында отыр. Бірақ қазір үйінде жоқ. Қонаққа кеткеніне екі күн болды. Онда үйге қайтатын мезгіл таяу еді. Бергел, не істеп жүрсің? Уә, абзал байкемес, мен мына жердің шетін іздеп жүр едім. Дәл осы тұстан басталатынын білем, бірақ көзіме түспей тұр. Құрғыр, боймаласа ғой. Сәл бетінен қарасам, бірден көргедім. Шығып қарайтын төбеде, төбешікте жоқ екен бұл маңда. Ей, сенің есің ауысқан ба? Жердің шетін қайтпексің? Менің түсіме Қызыр бабаянып bir kubiye asırdı'n şetini aştı. O mağam, şerdi'n şetini taup, ayağımın ten basqan adam zordan kabul nedir. Asa abroylı bol adı, deyip aytı. Yapıray, şerdi'n şeti kanday eken özü? Eh, tüyenin örgüsüne minsem, sizge kanday bol adı, kaj şerde eken ayt berer edin. Jaray, min. Onda bala, tıngda. Sol zor atak, abroydun jartısı. Ya. Menikı. Oktun koy. Jaray. Bırak, siz jerde jere tırmız. Bilmedim al. Hani, hani aydın olmayı sizge. Jerdin şedi görüntü tırı. Hani, hani. Ne kormay tırsız mı? Hey, жерін шетін көріп тұрған жоқ қой мен мұнда. Сіз қалай қарай жүресіз? Қай тұсқа барып жердің шетін басып тұрасыз? Мен түйенің үстінен айтып отырамын. Даңқ пен абыройды сізбен бөлісуге дайынмын, өткені сіз құрметті бай, жердің шетін табуға көмектестіңіз ғой. Қайда енді жердің шеті? Қай жерге барайын? Мына жаққа барыңыз. Санап 20 адым жасаңыз. 20 адым? Е. Осы жерден? Осы жерден бастайын ба? Дәл осы жерден бастай беріңіз. Жарайды. 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ай, жердің шеті көрінбей тұр ғой мында. Сен, нақ жердің басталатын шетінде, ақыл айланың аяқталатын тұсында тұрсың. Қайырғаш. Ей, сен мені алдап кеттің ба? Ағайдар, но мені алдап кетті ғой. Алдар байға осылайша жаза тартқызды. Сол түйені байдың өзіне сатып, түскен ақшаны еңбегі еш тұзы сор болып жүрген жарлы жақбайларға таратып бергенде осы алдар еді. Бірақ ол басқан менің жерсі. Мен алдармын, алдармын, тура жолды таңдармын, кереге жоқ бандардың, жылуы жоқ жандардың, адалдарды аңдармын, арамдарды алдармын. Емеспін алдар, жанымды жалдар, алдар деп қойған мен атымды.
сетіп демеу күлкіге бөлі мұңайған кездері қалқамды